Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін айраннан осындай кереметтей жұп-жұқа әрі ажурный болып шығатын дәмді құймақтарды пісіретін боламыз. Небәрі 15 минут қана уақытыңызды алады, ал сүтпен жасалынатын құймақтың жасалу жолы менің каналымда бар, кіріп көрсеңіздер болады. Құрамына кеткен заттарды описание бөлімінде жазып қалдырамын. Ал ендеше құймағымызды жасауды бастайық. Бізге керегі 2 жұмыртқа. Ыдысымызға салып аламыз. 2 ас қасық қант саламын. Сіздер тәттіні ұнатсаңыздар, одан көптеу салыңыздар. Шым-шым тұз саламыз. Және бөлме температурасында тұрған жылы айранды құямыз. Жарты шай қасық ас содасы. Барлығын салып, жақсылап араластырып аламыз. Неке біркелкі болып араласқаннан кейін електен өткен ұнды саламыз. 2 бөлікке бөліп отырып саламын. Өйткені әркімде ұнның тығыздығы әртүрлі, сондықтан аз-аздан салып отырып араластырыңыздар. Енді осы қою қамырымыздың үстіне қайнап тұрған ыстық суды құйып, тағы да жақсылап бір тегіс болғанша араластырамыз. Ешқандай қамырдың түйіршіктері қалмауы керек. Неке жақсылап араластырып алғаннан кейін 3 ас қасық сұйық май құямыз. Оны да тағы да араластырып аламыз. Неке осындай қоюлықта қамырымыз шығады. Егер де сіздерде қоюлау болып кеткен болса, онда үстіне тағы да ыстық су құйыңыздар. Құймақ пісіретін табамызды жақсылап қыздырып және біріншісінде майлап аламыз. Неке бір ожаудан табамыздың көлеміне қарай жұқалап осылай құймақтарымызды құйып шығамыз. Бірінші беті піскеннен кейін екінші бетіне аударып қызартып пісіріп аламыз. Құймақтарымызды рет-ретімен барлық құймақтарды осылай пісіріп шығамыз. Бірінші құймақты пісіретіннің алдында ғана табамызды майлаймыз, одан кейін табаны майлаудың қажеті жоқ. Қызып тұрған табада барлық құймақтарымызды рет-ретімен пісіріп аламыз. Өте дәмді, айран қосылған, ажурный дәмді құймақтарымыз дайын. Сіздер де жасап көріңіздер және менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарийларыңызды қалдыра кетіңіздер. Сіздерден қолдау күтемін.